Сәлем досым, тағы саған хат жазып отырмын. Мен сенімен бірге үлкен қалада тұрамын. Саған өз құпиямды жолдап отырмын. Менің арманым бар. Әуе көлігін құрастырушы болғым келеді. Мен де сен секілді ұшақты жақсы көремін. Біздің арманымыз орындалу үшін жақсы оқуымыз керек. Сен мектептесің бе? Ал мен, қандай өкінішті, біз бірге емеспіз. Ең бастысы біздің достығымыз. Сен менің ең жақын досымсың. Сен өте батыл, қайырымды, ажарқансың. Екеуміз ұқсаймыз. Арман мақсатымыз да бір. Сондықтан біз доспыз. Мен де ән айтқанды жақсы көремін.